366 есептін берілгенде айтады. Егер бірлік кесіндінің ұзындығы 4 сантиметр болса, онда координаталық сәуледе 8-ден 3, 8-ден 5, 8-ден 6, 8-ден 7 нүктелерін жай бөлшектеріне сәйкес нүктелерді көрсетіндер дейді. 8-ден 6, 8-ден 7. Енді мен жазып қойдым, 4 сантиметр дегеніміз ол дәптердің 8 тор көзі. Міне, 8 тор көзге сәйкес қылып алдым. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міне, 8-і ол бірге тең. Сонда 8-ден 3 нені білдіреді? Бірденені 8 бірдей тең бөлікке бөліп, бір бүтінді. Соның 3 бөлігін алу. Мынау 5 бөлігін алу, мынау 6 бөлігін алу, мынау 7 бөлігін алу. Сонда 8-ден 3 деген мына жерге сәйкес келеді. Міне мынау бізде кішкентай қылып жазам 8-ден 3. А мына жері 5 тор көзіміз 8-ден 5. 6 тор көзіміз 8-ден 6. 7 тор көзіміз 8-ден 7. Міне сәйкес нүктелерді белгіледік. Болмаса А, Б, С, Д деп белгілеп қойсақ та болады.